келсе, өрісе кеңейер еді. Ол үшін Батыс Қазақстан облысының Сырым ауданындағы Аңқаты өзені су қоймасының су өткізгіш жүйесін қалпына келтіру қажет. Егер осы түйткіл шешілсе, судың көмегімен бір емес, бірнеше мәселені шешуге болады дейді мамандар. Мәселен, мал санын арттырып, бау-бақша мен балық шаруашылығын өрістетуге мүмкіндік туады. Шаруалардың айтуынша, аңқасы кепкен аумаққа су келсе, 1000 гектарға дейін суармалы жер пайда болады. Ал Қосаба ауылындағы тоған қалпына келсе, 10000 гектар суармалы жер пайда болады. Демек, мал азығын дайындауға да мүмкіндік туады деген сөз. Су қоймасының жалпы сыйымдылығы 6 миллион жарым куб есебінде. Қазіргі таңда бұл су қоймасы жөндеу жұмыстарын қажет етеді. Жобалық құжаттар сақталуда. Осы алдағы айларда бітеді. Жалпы көлемі керекті қаражат 80 миллион теңге төңірегінде. Аудандық бюджетте қаржы қарастырылмаған және жетпейді, сондықтан біз болашақта бұны аудандық облыстық бюджеттен сұрағымыз келеді.